Шығыс Қазақстан облысында кезінде Еуропа елдерін балық өнімдерімен қамтамасыз етіп тұрған балық зауытының жұмысы тоқтап тұр. Бір ауылдың 100 шақты адамын жұмыспен қамтамасыз еткен кәсіпорын қолдан қолға өтіп, қызмет түрінде талай рет өзгертіпті. Тіпті сүт қабылдап, балмұздаққа дейін шығарған. Қазір мына есігіне қара қолы білінген зауыт өткен ғасырдың 90-шы жылдары сүт зауыты болып салынған. Аудан бойынша сүт қабылдап, өнімнің түр-түрін шығарған. Кейіннен сүт жетпей жабылып тынған. Одан кейін даниялықтар сатып алып, балық зауыты болып өзгерген кәсіпорын 2011 жылға дейін жұмыс істеген. Істеген кезде мөлшері 100-ге тақау ауылдың жұмысшылары істеді. Одан кейін осы 5-6 жыл бұрын сол банкротқа ұшырап жабылды. Содан әлі істемей тұр. Атауы талай өзгеріп, кейінгі жылдары қызметі де дұрыс жүрмеген кәсіпорында Қытай елінің кәсіпкерлері де жалғалыпты. Қытайлық компания 2015-2016 жылы жұмыс істеген. Бір жылдан кейін ол да жабылып қалған. Ал Зайсан ауданының халқы сүт зауыты болып қайташылғанын қалайды. Сүт зауыты болса бізге жақсы болар еді ол. Сүтімізді өткізіп кішкене мына ауылды кішкене біраз кіріс көзін ашар едік. Ауыл әкімі бұл зауытты балық өңдейтін зауыт болып қайта ашылады деп отыр. Қазір ғимарат іші қайта жасақталып жатқанын айтады. Оның істеп жатқан жұмыстары ішіндегі жаңағы жабдықтарын реттеп жөндеп жатыр. Енді жақын арада бұл кісілермен сөйлесіп хабарласып отырмыз. Енді апрель майларында ол ашамыз деп отыр, бұны ашқанда балық өңдейміз деп отыр. Кәсіпорын иесі ет өңдеуді де қолға алмақ көрінеді. Зауыт толық жұмыс істесе 150 адамға жұмыс орны ашылмақ. Бірақ бұл әзірге айтылған сөз ғана. Жан Болат Санияз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.